қандар, қошақандар, сәлем! Сәлем! Қандай әдемісіңдер! Ал біздің бағдарламаға қандай өнерлеріңмен келдіңдер? Ал, кәнеке, келе ғой. Ақ сүт берген ананың балада хақы көп болар. Ана деген мейірлі, сыйлай көр балам анаңды. Әке деген қадірлі, сыйлай көр балам әкеңді. Бәрекелді, аналарың мен әкелеріңді сыйлаңдар деді. Есімің кім? Кәусар. Кәусар, сен қалай сыйлайсың анаң мен әкеңді? Сыйлайсың ба? Иә. Жақсы көресің ба? Сен ол қалай білдіресің сол жақсы көргеніңді? Айтасың ба оларға? Иә. Yeah. Қалай айтасың? Құшақтайым. Иә, yeah, сосын? Анам. Амен, анаң yeah. сені қарап отыр, қара. Yeah. Анаң сені қарап отыр, әкең де қарап отыр. Сен қалай айтасың жақсы көретініңді? Жаным деп айтамын. Жаным анашым, жаным әке. Мен сіздерді жақсы көрем. Жақсы көрем. Қандай тілек айтасың анаң мен әкеңе? Жақсы болсын, бақытты болсын деп. Е, ауырмасын, я, еш уақытта. Бәрекелді, Кәусар. Үйлеріңе, аналарыңа көмектесесіңдер ме? Я. Не істеп көмектесесіңдер? Мен үй жинаймын. Үй жинайсың ба? Бәрекелді. Ал қыздар, сендер қалай көмектесесіңдер аналарыңа? Мен ойыншықты жинаймын. Ойыншықты жинаймын дейді, бәрекелді. Қалай көмектесесіңдер? Ойыншық. Ойыншықтар жинайсыңдар. Сендер аналарың жақсы көресіңдер ма? Иә. Yeah. Оны қалай білдіресіңдер? Аналарыңды, әкелеріңді жақсы көретіндеріңді. Айтасыңдар ма өздеріне? Сендер жалпы үйде аналарың мен әкелеріңді құшақтап бетіне сүйесіңдер ма? Иә. Yeah. Неше рет сүйесіңдер күніне? Мен екі рет. Сен қанша рет? Екі рет. Екі рет сүйесің ба? Жарайды. Мен үш рет. Сен үш рет сүйесің. Мен. Үш рет сүйесің ба? Мен рет. Сен алты рет, ой, бәрекелді. Сол кезде не деп айтады сенің анаң? Анаңа ұнай ма сен оны бүйтіп сүйген кезде? Yeah. Не деп айтады саған? Құлыным менің дей ма? Иә. Yeah. Сендерді қалай еркелетеді ата-аналарың? Не деп айтады саған? Қалай деп еркелетеді? Көнеке, не дейді? Құлыным менің. Сен анаң қалай еркелетеді? Қалай, қандай сөздер айтады саған? Солнышко. Солнышко, яғни күнім менің дейді, жақсы. Маған жаным дейді. Жаным дейді саған? Жұлдыз. Жұлдыз дейді. Сен ата-анаң еркелете ма? Иә. Yeah. Қалай деп еркелетеді? Құлыншағым. Құлыншағым дейді, иә? Ботақаным. Әке деген қандай болу керек? Әке деген күшті. Күшті болу керек, иә? Күшті, қамқорлы. Қамқор болу керек, дұрыс айтасың, және? Қорғау керек. Қорғау керек. Сен қандай ақылдысың, жаным сол. Жақсы. Әке деген қандай болу керек? Мықты. Мықты, күшті. Дұрыс. Және қандай болу керек? Күшті. Қандай болу керек әке деген? Отада болады пистолет. Пистолеті болу керек па әкенің? Сен өскенде кім боласың? Хоккейист. Хоккейист? Несімен саған хоккейист болғанын айт. Өйткені мен жақсы көремін, Борис. Жарайды, сен кім боласың өскенде? Хоккейист. Хоккей? Борис, Борис. А, Барысқа командасында ойнайсыңдар. Мен Спарта командасына. Спарта, жақсы, жарайды. Мен спорт барам, и тағы да хоккейге, и футболға. Бәрекелді. Сенің үйде ойыншықтарың көп пе? Иә. Yeah. Кім саған ойыншықты көп әкелетін? Әкең әкеле ме, анаң ба? Иә. Бірақ мен әкем жұмыста, сосын Алматыда, сосын ол ақша табуға, ол уже, ол сосын ол ақша таусылып қалды. Ол жұмысқа кетіп еді, үйде ақша таусылып қалды ма? Иә. Сосын енді әке келеді де, сосын ақша алып келеді, сосын қайтадан ақша болады, сосын дүкенге барып ойыншық аласыңдар ма? Иә. Бәрекелді. Ал балапандар, барлығымыз қосылып бір ән айтамыз ба? Қандай ән айтамыз? Алтын көз. Алтын көз. Ал кеттік, алтын көз. Алақай, алақай, балалар, күз келді бізге енді. Қарында, бақшада бәрі бар. Башырып, ашаларым. Ашалар қалында. Алтын көз, алтын көз, күтеміз сені біз. Көреміз, сезі көз, келіміз сені.
күчіміз сені біз. Көреміз сізді күз, келіміз, келіміз. Алтын күз, келіміз. Сары бойыдым қолына апинеден салды, оны ек. Дәулеттің бақыты белгісі, алтын мен аптанға атырап. Алтын күз, алтын күз, күтеміз сені біз. Көреміз сізді күз, келіңіз, келіңіз. Ой, бәрекелді. Бұл әнді кім үйретті сендерге? Гауһар апайларыңа рахмет. Ал балапандар, тағы да көп-көп ән жаттаймыз, тақпақ жаттаймыз да келесі бағдарламамызға күшті боп дайындалып келеміз. Келістік па? Yeah. Талаптарыңа нұр жаусын, көп-көп рахмет.